Ақтөбе облысының бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің үстіміздегі жылдың 30 маусымда шыққан 24 қаулысына өзгерістер енгізілді. Өздеріңіз білетіндей, Қазақстан Республикасының бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің 33 қаулысы шықты ашық жобасына қатысты. Соған байланысты 24 қаулыға өзгерістер енгізілді. Енгізген өзгерістерге сәйкес банкет залдары, сонымен қатар әртүрлі спорттық шаралар, сонымен қатар ашық ауадағы марафондарды өткізуге болмайды. Ашық жобасында болса да ол объектілерге сондай шараларды өткізуге болмайды.